Мүмкін түсініспеушіліктің барысында бүгін компьютерлік томография жасалмайды дегенге қобалжыған көрінеді. Бүгінгі күні коронавирусты инфекциямен жұмыс істейтін бүкіл медициналық қызметкерлер демалыссыз және тәулік бойы жұмыс істейміз. Бүгінгі шағым деп айтуға болады. Сол уақыттың өзінде дәрігерлер де басқа науқастармен жұмыс істеп. Мүмкін сол уақытқа дейін біздің Жохар мырзамызға әлі келіп үлгермеген болар. Кеше сағат 20-ның қатар, 20 сағаттың қатарында түссе, әлі толық тәулік болған жоқ. Сол толық тәулік еместің ішінде жалпы қанның анализі, жалпы зәрдің анализі және компьютерлік томография өтілді. Не үшінге компьютерлік томография шұғыл түрде жасалған жоқ, ол жоспарлы диагностикалық шара. Себебі бізге келген кезде олды Жохарымызда да рентгенологиялық тексерулер болды, ол жерде созылмалы бронхит белгісімен. Бірақ жоспарлы түрде бүгін өткізетініміз міндетті еді. Жағдайы қазір орташа ауырды деп бақыланады.